Жастар тақырын жалғастырайық. Жамбыл облысында соңғы 3 жылда үкіметтік емес ұйымдардың қатысуымен 500-ге жуық әлеуметтік жоба іске асырылған. Оның көбі жастарға патриоттық тәрбие беру, отаншылдыққа баулу және қайырымдылық көрсетуге бағытталған. Бұл ретте жастар ұйымдарының да белсенділігін атап өту керек. Нұржан Мергенбай жалғастырады. Ширек қасырда үкіметтік емес ұйымдар азаматтық қоғамды қалыптастыруда қыруар ісіндірді. Қоғамдық бірлестіктердің ықпал ету нәтижесінде жастарға патриоттық тәрбие беру, олардың құқықтық сауатын жетілдіру сынды әлеуметтік жұмыстар жүйелі түрде іске асуда. Мәселен, жастар авиациялық орталығында өңірдің ұл-қыздары алғашқы әскери дайындық сабақтарын үйренуде. Отанды қорғау туған елге деген сүйіспеншіліктің бір белгісі деп санайды жастар. Мен бұл жерге келгелі өзімнің нағыз Қазақстан Республикасының азаматы екенін сезіндім. Себебі бізде тек қана барлығымыз бірлікпен ұжымдасып жұмыс атқарамыз. Тауға барамыз, тауға өрмелейміз, түрлі нәрселерді жасаймыз. Бойжеткен қыздар, ер балалар өз уақытын босқа құртпайды бұл жерде. Бұл орталық 15 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Осы уақыт ішінде 1000-нан астам жасөспірім авиация саласының әліппесін осы жерден үйренген. Олардың алды бүгінде елге қызмет етіп жүр. Біз құрылған шақта әскери патриоттық бағытта жұмыс істеуді ұйғардық. Жастарды салауатты өмір салтын ұстануға үйретеміз, дене тәрбиесіне көңіл бөлеміз. Отанды сүйу отбасынан басталады десек, біздің курсанттар бүгінде бір үйдің баласындай бауырмал болып жетіліп келеді. Ал жалпы бүгінде өңірде осы орталық секілді 600-дей үкіметтік емес ұйым бар. Олардың 130-ы белсенді түрде жұмыс істеп келеді. Соның ішінде жастар тәрбиесімен айналысатын ұйымдардың қызметі көпшіліктің, нақтырақ айтсақ, жамбылдық ата-аналардың көңілінен шығып отыр. Нұржан Мергенбай, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілда, қорытынды жаңалықтар, Тараздан.